Жер кодексі бойынша мәселелерді шешу амалдары әлі де жетілдіруді қажет етеді. Мардымды жұмыс атқарылмай жатыр. Мәжіліс депутаты Айбек Баяев үкімет басшысына осылай деп сауал жолдады. Жер кодексіне жарияланған мораторийдің аяқталуына жылдан аз уақыт қалды. Осы аралықта аталған заң нормаларын егжей-тегжейлі қарап бір жақты етуге мүмкіндік болған еді. Бірақ бүгінге дейін тындырымды іс жоқ. Бұл ретте президенттің жер шетелдіктерге сатылмайды. Үкімет ауыл шаруашылығы жерлерін толыққанды экономикалық айдалымға енгізудің өзге әдіс тәсілдерін әзірлеуі тиіс деген тапсырмасы негізге алыну керек. Бұл мәселе мәжілісте осымен екінші рет көтеріліп отыр. Жоғарыда айтылғандардың негізінде президент тапсырмасын орындау мақсатында аталған өзекті мәселені оңтайлы шешу үшін үстіміздегі жылдың 1 шілдесіне дейін тез арада жер туралы заңды қабылдауымыз керек.